Армысыздар айтсымасаның ақылды көрермендері. Хаменованың соты, Путиннің тұтатқан соғыс оты, Дике Арманның өлердегі сөзімен өрт сөндірушінің өрлігі туралы айтамыз. Әуелі арнаға жазылып бөлісіп қойыңыздар. Қазақ айтысының қаранары Жүрсін Ермен сауығып, емханадан шықты. Шал шығып кетсін бағайын деген Төреғалидің өзі. Кетсін ба? Ей, айналайын көке, ата сақалың аузыңа жетті ғой. Жүрсін атасының емханадан шығып кеткеніне қатты қуанса керек. Өзі барып амандығын біліпті, айтысқа шығарған атасына арнап жырын төкті. Кезінде теңіз едім шалқып жатқан дәл қазір мен жағаны жолбарсын. Айтыстың өмірлік жүргізушісіне ұзақ өмір тілейміз. Жүрсін атамыз ұзақ жүрсін. Өз үйім, өлең төсегім осында өніп өсемін. Осында келіп құтылам өсек аяңынан көшенің. Елбасыға сенгендер есін жия алмай, Тоқаевқа қалай жағынарын білмей жүрген шығар. Елбасындай ерен тұлға тұрғанда мен елімнің ертеңіне сенемін деген шенді шешен қыздарыңыз Бақытгүл Хаменова өз болашағына сенімсіз болып қаларын қайдан білсін. Бәрібір аққа Құдай жақ. Адамның сотынан құтылған мен де Алланың сотынан ешкім де құтылмайды. Сондықтан басшылықтағы адамға емес, халыққа әділдікке сену керек қой. Солай ма көрермендер? Хаменова тәтемізге сот үкімі шығыпты. Үкімге сәйкес 7 жылға бас бостандығынан айырылды. Бірақ кәмелетке толмаған балалары болғандықтан жазасы 3 жылға кешіктіріліп орындалады екен. Оған дейін кім бар, кім жоқ, ұмытылып кетіп қамалмай да қалуы мүмкін. Бұл Қазақстан ғой. Тоқаевқа дауыс беруге шақырамын. Сізде жағдай жаман емес, ничок. Бақытгүл тәтеміз бақытты күндерінде аты дүркіреп, дауысы күркіреп, әкімнің орынбасары болып жүргенінде абай ескерткішін салу кезінде 4,5 миллион теңге көлемінде пара алды деген күдікпен ұсталған болатын. Күдікпен деймін, ешқандай дәлел жоқ. Кәрім Мәсімовтің үйінен табылған сандық-сандық ақшалар, Қайрат Сатыбалдының 230 миллион доллардан асатын тек қана зергерлік бұйымдары еске түседі ғой мұндайда. Бірақ Қайрат Сатыбалды 6 жылға, Хаменова 7 жылға сотталды. Мәсімов ертең 1 жылға сотталса да таң қалмайсың осыдан кейін. Осы біздің соттардың жазаны қалай кесетінін түсіне алмадым. Кінәсі дәлелденген көп қылмыс жасағандар аз уақыт отырады да, қылмысы дәлелденбеген енді ұрлыққа кіріскен байқыстар ұзақ жылға кетіп жатады. Әлде көп ұрлық жасаған сайын жазаны жеңілдетуге ақшан көп бола ма екен? Не болса да елде әділ сот болып нағыз кінәлілер жазалансын. Оған сіз бен бізде үлес қосып талап ете аламыз. Қылмыскерлер жазалансын демекші, Полшаға зымыран түсіп тыныш жатқан жұрт тыпырлап кетті. Зымыранды кім атты деген сұрақ әлемді мазалап тұр. Херсоннан айырылған Путин Киев бастаған Украинаның бірнеше қаласын жаралы арыстанша жан сала бомбалаған болатын. Сол зымырандардың бірі қолы қисық әскердің кесірінен Полша аймағына өтіп кетсе керек. Барлық ел бұны Путиннің бұзақылығы деп отыр. Полша шұғыл арада қауіпсіздік кеңесін шақыруда. Ресей бұл Украинаның зымырандары деп мамалап мойындамай жатыр. Полшаға тиісті деген НАТО-ның әскерін бүйтті деген сөз ғой. Өлер жерін Путин де біліп отыр. Тіпті ұшырған зымырандар бағытында көрсете аламыз дегені осы емес пе? Мына оқиғадан кейін батыс елдері Украинаға жаңа қуатты қару түрлерін беруді үдететіні сөзсіз. Ақш билігі 7 миллиард доллар, Финляндия 55 миллион доллар әскери көмек беруді қарастырып жатыр екен. Осындай хабар құлағына жетіп, құрдас досынан көмек сұрады ма? Ердоған, қолда бар ақпараттарға сүйенсек, Полша жеріне түскен зымырандарға Ресейдің еш қатысы жоқ деп хабарлапты. Оның қолына түскен мәліметті Ресей беруде мүмкін. Осы Ердоған аркадашқа түлкінің қолығы берілген ау. Саясатта доста, қаста жоқ дегенді осы кісіге қарап түсінемін. Путинмен құшақтасып, осылай шай ішіп отырғанда, Путин әскерін байрақтар қырып жатады. Астығын бұғаздан өткізбейміз дейді де, өзі Ресейге талабын айта қояды. Соғысты пайдаланып, ішінде ит өліп жатыр деген осы шығар. Солтүстік Корея хит-парадтан түсіп қалдым. Мені ұмыттыңдар деді ме, ай сайын бір зымыран ұшырып отыр. Тіпті Ким Чен Ын қызын зымыран сынағына ертіп әкеліпті.
негізі мұндай жаста бала киноға, ойын орталығы мен жазғы лагерге бару керек қой. Ал Кимнің қызы жасынан зымыран сынағына келіп жатыр екен. Оны қойшы. Кимнің атқан зымыраны тыныш жатқан Жапонияның аспанынан өтіп дабылдатып жіберіпті. Жапония мен Оңтүстік Корея шұғыл қауіпсіздік кеңесін шақырып, мына жындыны не істейміз деп ақылдасып жатыр екен. Әзірге ешқандай да ресми мәлімет жариялаған жоқ. Бірақ соғыс болса қиын болады деген сөз. Бір қызына бір қызым сорақы деген осы ғой. Соғысты адам санын азайту үшін ойлап тапты дейтіндер де бар ғой. Қандай соғыс болса да өсетін адам өсе береді екен. 40 жыл қырғын болса да ажалды өлет деп қазақ бекер айтпаған ғой. Осы аптада адамзат саны 8 миллиардқа жетіпті. Путинға қазақ тілін дамытуға қосқан үлесі үшін деген мақтау қағазын беру керек. Айттым, сәлем қазақша сөйлеу клубының негізін қалаушы Зарина Баймусина тілгеспек жоқ басылымына берген сұхбатында Путинге рахмет айтыпты. Спасибо депті. Путин соғыс ашқан соң қазақ тілін үйренем деушілердің саны күрт өсіп кетіпті. Әсіресе мобилизациядан соң қазақ тілін үйренуге ресейліктер көп келе бастаған. Барымызды бағалай алмаймыз осы. Сырттан біреу кеп, мынауың жақсы екен демесе, елдің қаңсығын таңсық қылып мәз боламыз да жатамыз. Балам орысша оқиды, ой ол қазақша сөйлей алмайды деп мақтанатындар да бар. Қазақ елінде жүріп, қазақ тілін білмеу бұдан былай мақтаныш емес, масқаралық болуы тиіс. Запоминайте, слушайте внимательно. Ну, в начале приветствия вы говорите не здравствуйте, не салам, а салемет сізбе. Вот. А если бы еще скажете... Жақсы адамдарым, жақсы адамдарым, әншілерге көп ақша ғамдадың, қаңтарда келіп ақсағандарың, қасыңда жоқ ән сап қақсағандарың. Эх, қолыңда болса қасыңда, ағай менен досыңда, көлінген ғана қалады қиыныс туса басыңда демекші. Дики Арман түрмеде осы әнді айтып жатқан шығар. Қамаудағы Дики Арман президентке үндеу жолдапты. Қаңтар оқиғасына байланысты өзіне қатысты тергеудің әділ өткенін қалайтынын айтыпты. Айтуынша, митингте қан төгіске жол бермеуге тырысыпты. Елді бірлікке шақырыпты. Халқын қорғағысы келіпті. Қазір сол үшін қапаста отыр екен. Кім қаламайды қаңтар оқиғасының әділ өтуін? Қаншама бозбалалар кетті. Қаншама ана боздап жүр әлі күнге. Ал рақымшылық тек кінәңді мойындасаң ғана беріледі деп отыр үкімет. Сонда бостандыққа шығу үшін жасамағанымды жасадым, асамағанымды асадым деген керек болып тұр ғой. Қылмыскердің санын толтыра алмай жатыр ма екен әлде? Қылмысы дәлелденбеген адамға қылмысыңды еркіндік үшін мойныңа ал деудің өзі қылмыс емес пе? Дики Арман болсын, қарапайым жандар болсын, барлығының ісі әділ тергелсін. Елдің бәрі Дики Арман емес президентке жеке жолдау жасайтын. Жергілікті бөлімшенің есігінен кіре алмай жүр қаншама адам. Заң әділдігін осындайды көрсетпесе, әдірем қалсын. Батыр деген кім? Олар қаңтарда бейбіт түрде биліктен әділдік сұрағандар. Қорқақтар ол қолына қару алғандар. Біз бейбіт халықпыз деп плакатпен ғана шыққандар нағыз батырлар. Ешкімге қастандық жасамай-ақ халқын қорғауға болатынын түсіндіргендер. Шетелде жүріп тура қаңтар кезде келіп халқын қорғай қалғандар емес. Батырлар біздің арамызда. Солардың бірі Астанада өрттен 3 адамды құтқарып қалған өрт сөндіруші Асқар. Міне нағыз батыр. Денесінің 80% күйік шалып, жан сақтау бөліміне түскен болатын. Тексен бүгіні жұрт сайлаудың сәнімен жүргенде батыр жігіт өмірден өтті. Үйінде келіншегі мен екі кішкентай балапаны қалды. Батырға 1 минут үнсіз рахмет айтайықшы. Өрт шыққан үйге жоғары қабаттан кіру үшін қорғаныш киімін шешіп, тек демалатын аппаратпен ғана кірген. 80 жастағы әжені, 22 жастағы немересін және көрші пәтерде балконға тығылып тұрған 10 жасар өлім аузында тұрған баланы құтқарып қалған. Асқардың өртті жарып шығып келе жатқан асқақ бейнесі жаны қыл үстінде тұрған 10 жасар баланың есінде мәңгіге қалғаны даусыз. Біреу өрттен, біреу көліктен ажал құшады, ал біреулер әскерге барып, зорлық пен зомбылықтан өледі. Жұмбақ жағдайда жер жастанады. Әскердегі өлім жетім қалыпты жағдай, депті қорғаныс министрінің кеңесшісі Айгүл Төленбаева. Айтуынша, бейбіт өмірде жігіттер одан да көбірек қайтыс болады екен. Есірткіге тәуелділік туралы айтпағанда, апат, төбелес жағдайынан көз жұмып жатқандар көп, депті. Ой алла, өмірге келген сәтте өлім жазасына кесілесің.
Tumak bar da ölmek bar. Bırak mesele, kayda, kanday jağdayda, neden ölü? Ağ ölüm emes, adam kolundan kaza tapsan, dabıl kağarlar jağday emes be? Askerge adam ölemin dep barmaydı, elimdi korgap önem dep baradı. Askerde jürüp, jattuğudan jan taslim etsen de, tüsünerlik jağday. Al, kakkı men soqqıga uşırap, şende askerdin oyınşığı bolmağanın üşin ölsen, konumdu daulaytın, koğan bolıp zarlaytın, kandı oqiğa, zarlı oqiğa. Jay ölüm men salıstıruğa müldem kelmeydi. Ay bırak kim tıңдайды сөзіңді, болса да әсем мәнерлі, әскерде айбын болмаса бағындырмассың әлемді. Қорғаныс министрі Руслан Жақсылықовқа айтамыз бәлде. Бірақ ол кісі былай дейді ғой. Қазақтарда бір мақал бар. Өкпелесін көшіп кет. Осымен біздің апта жаңалықтары жайындағы ой талқымыз тәмам. Өз ойларыңызды пікірге қалдырып, группаларға бөлісіп қоюды ұмытпаңыздар.